Бүгін қаламызда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында үстел теннисінен қалалық турнир ұйымдастырылды. Шараны ұйымдастырушылар Намыс спорт клубы. Аталған жарысқа 30-ға жуық ойыншы қатысып, салауатты өмір салтын насихаттау бағытында аз да болса үлестерін қосты. Ал турнир жеңімпаздары облыстық жарысқа жолдама алмақ. Ақбота Болатқызы сюжетінде толығырақ. Жарыстың өткізілуімен шарттарын бастөреші Намыс спорт клубының әдіскері түсіндіріп болғаннан соң сайыс өз қарқынмен бастау алды. Жарыс алаңында төбе көрсеткен 30-ға жуық спортшылардың жеңіске деген ұмтылысы жоғары. Ал турнир ойыны 1 мамыр еліміздің тоқсық күніне арналып отыр. Намыс спорт клубының осы жарысты өткізіп отқан мақсаты осы мүгедектер арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру, мүгедектерге ыңғайлы спорт түрлерін дамыту мақсатында жүзеге асырылып отыр. Әр команда ойыншылары өздерінің шеберліктерін танытып, спортқа деген қызығушылықтарын көрсете білді. Жылма-жыл дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келе жатырған турнир қаламызда үстел теннисінің дамуына серпін беріп келеді дейді ұйымдастырушылар. Намыс клубы, рахмет айтамыз сізге. Осылай жарыстар болып тұрса, не тұрса, қалалық арасында қабылдау ойынтасы. Одан енді де жарыстың өтуі қатысушылардың көңілінен бірдей шығып, соңы естелікке, топтық суретке түсуімен аяқталды. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабрев, ТДК 2 телеарнасы.